12 жасқа толған балаларға арналған. Бүгін аптаның алғашқы күні дүбірлі дүйсенбінің ақтаңында бізбен көріскен, жүздескен көрермен ассалауым ағалекум. Арма көрермен ақтаңда ақ тілекпен атырған көрермендерімізге қайырлы таң дейміз. Студияда таң қожым, мен Мереке және әріптесім Әсел бүгінгі шығарылымды назарларыңызға ұсынады. Бүгін күнге жоспарлаған жоспарларыңыз орындалсын деген тілек айтамыз, Мереке? Иә, құрметті көрермен, экраннан алыстамаңыздар. Бүгінгі ұсынар қызық көп, ендеше біз бастаймыз.
Әуездәнінен соң пайдалы кеңесімізге құлақ тұрыңыз. Бақыт қолға қонған құс, байлық қолға ұстаған мұз. Жер бетіндегі барлық жандар бақытты болуға лайық. Бақытты болу үшін бақыттың келгенін күтіміз сол бір керемет сезімге өзіміз жетуге тырысу керек, солай емес пе? Осыдан 5 күнді қысқа ғана ғұмырда әр адам бақытты болғысы келетіні шындық. Бақытты болуға әркімнің құқығы бар, оған жету үшін біз қаншама сыннан өтеміз. Сол жолда мыңдаған кедергілерге тап боламыз, қалай болған күнде де ол үшін барымызды салатымыз анық. Бақытты болғыңыз келсе, мыналарды естен шығармаңыз. Жүрегіңізді ашу ызадан босатыңыз. Сізді ренжіткендер мен көңіліңізге қайғы салған адамдарды кешіріңіз бір сәтке. Жүрегіңізді уайымнан босатыңыз, олардың көпшілігі бос болмайтын уайым. Бұған дейін болмаса да ертең көзіңіз жетеді. Әрдайым қарапайым қалпыңызды сақтаңыз. Олда бардың қадірін біліңіз. Егер мүмкіндік болса, адамдарға көбірек көмек беріңіз. Қол ұшын беру біреудің қуанғанын көріп, алғыс есту адамға керемет сезім сыйлайдым. Рухыңыз шаттанады, жасаған жақсылығыңызды ешқашан бұлдамаңыз, қайтарым күтпеңіз. Дәл осындай керемет лайфхак сіздер үшін арналады. Ендеше таңды жақсы көңілмен жалғастырамыз. Көрермен, бүгінгі бір құжат бағдарламасының алғашқы шығарылымы Маңғыстау облысының мемлекеттік архивінде сақтаулы Адай уездік революциялық комитетінің нөмірі 17 қорына арналады. Бұл қорда өлкеміздің тарихын баяндайтын құнды құжаттар шоғырланған. 1928 жылы Адай округының құрамында Маңғыстау ауданы құрылды. Дәл осы жылы жұмысшы, шаруа және еңбек етуші Қызыл армия депутаттары кеңестерінің Маңғыстау аудандық атқару комитеті өз қызметін бастады. Еңбекші депутаттардың аудандық кеңесі өз аумағында мәдени, саяси және шаруашылық құрылысқа басшылық жасайды, жергілікті бюджетті белгілейді және де өзіне бағынышты басқару органдарының қызметіне басшылық жасайды. Мемлекеттік тәртіпті, заңдардың сақталуын және азаматтардың құқықтарын қорғауды қамтамасыз етеді. Аудандық кеңес атқару комитетінің төрағасы, хатшысы және мүшелерін тағайындайды. Атқару комитеті еңбекшілер депутаттарының аудандық кеңесінің атқарушы және әкімшілік органы болып табылады. Және аудандық кеңестің тиісті шешімдерінің негізінде ауданның мәдени, саяси және экономикалық дамуына жалпы басшылықты жүзеге асырады. Атқару комитетінің құжаттық материалдары ауданның халық шаруашылығының жай-күйі және оның дамуы туралы мәліметтерді қамтиды. Соның ішінде ең алдымен жергілікті және балық өнеркәсібі болып табылады. Бұл қорда сақталған барлық құжаттар 1979 жылы Маңғышлақ облысының архивінде түспестен бұрын 1963 жылдан бастап Гурьев облыстық мемлекеттік архивінің Таушық филиалында сақталған болатын. 1965 жылы құжаттар Таушық ауылына ауыстырылды, және де 1971 жылы Форт Шевченко қаласына, 1977 жылы Шевченко қаласындағы облыстық мемлекеттік архивке сақтауға әкелінді. Бұл қордың құндылығы бұнда сақталған құжаттардың көбі дерлік арабша және латын әліпбиінде жазылуы. Мысалға айта кететін болсақ,
Маңғыстау аудандық атқару комитетінің төрағасының шешімдері, қаулылары және өкімдері сияқты құнды құжаттар шоғырланған. 2020 жылы Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен жаппай қуғын-сүргін құрбандарын ақтап алу комиссиясы құрылды. Соның ішінде Маңғыстау облысы бойынша комиссия мүшелері тағайындалып, оларда осы Адай уездік революциялық комитеті қорында сақталған жаппай қуғын-сүргінге қатысты мәліметтер іздестіріліп, жұмыстар жүргізілуде. Адай уездік революциялық комитетінің хронологиялық шеңбері 1921 жылдан 1985 жылдар аралығын қамтиды. Бұл қорда сақтаулы құжаттар өзінің толықтығымен және дәлдігімен ерекшеленеді. Қымбатты көрермен, архивте сақтаулы әрбір құжат қазіргі таңда жасалынып жатқан жұмыстар үшін өте маңызды. Біз эфиріміз жалғастырамыз. Қайырлы таң! Әртес, қазір оқушыларда жазғы каникул. Гаджеттердің дамыған заманда демалыста балаға кітап оқыту қиын ғой. Оған қоса барлық бала бірдей кітап оқығанды жақсы көре бермейді. Кітап оқудың ересектер үшінде, балалар үшінде пайдасы мол. Ендеше баланың кітап оқуға деген қызығушылығын қалай оятуға болады? Жауабын бір кезде кесе. Балаға үлгі болатын тек қана атана. Баланың кітапқа деген қызығушылығын артыру үшін алдымен атана өздері кітап оқу керек. Содан соң балаңыз сіздің ісіңізді қайталай бастайды. Баланың жасына сай кітап таңдау керек. Балаға кітапты өз жасына сай таңдау маңызды. Мысалы, бір жасқа толмаған балаларға арналған жұмсақ және ауызға салуға болатын материалдан жасалған кітаптар болады. Кішкентай балаларға арналған кітаптар әдетте әртүрлі түсті және үлкен суреттер болады. Ал бала өскенде кітап таңдауға онымен бірге баруға болады, себебі балаға нәтиже емес процесс ұнайды. Оған қоса өзіне ұнаған кітапты таңдағандықтан балада кітап оқуға мотивация да болады. Кітаптардың әрдайым баланың көз алдында тұруын қадағалау маңызды. Мүмкіндік болса, кітаптар сөресі болғаны жақсы. Бұрынғы кезде кітап өте құнды нәрселердің бірі болды ғой. Сондықтан оларды шкафтың үстіне қоятын, ал қазір жағдай басқаша. Сондықтан кітаптарды баланың қолы оңай жететін жерге қойғаныңыз дұрыс. Ал жазғы каникулда балаға қалай кітап оқытуға болады деген сұраққа сәлден кейін жауап іздейміз. Ал дәл қазір бала тайм айдарына кезек береміз. Би жай қимылдан тұрмайды, әр қимылдың өзіндік мағынасы бар. Тіпті би өнері арқылы әр ұлттың тарихын, тұрмысын, салт-дәстүрін білуге болады. Сәлем, достар! Эфирде Балатай. Сіздермен бірге мен Шұғыла. Бүгін біз халықтық би үйірмесінен танысатын боламыз. Сәлематсыз ба, апай? Апай, бидің неше түрі бар? Жалпы бидің бірнеше түрі бар. Олар халықтық би, заманауи, джаз, балет деген сияқты сан алуан түрлері бар, олар бөліне береді. Біздің орталық оның ішінде халықтық би түрімен айналысады. Халықтық би дегеніміз әрбір ұлттың өзіндік би түрлері болып табылады. Биді үйрену үшін қанша уақыт керек? Биді үйрену осынша уақытта деп нақты айта алмаймын. Өйткені ол әр оқушының әртүрлі деңгейіне байланысты, қабылдауына байланысты. Одан кейін би дегеніміз ол баланың бойында келу мүмкін, немесе ол еңбек, талап, тәртіп деген сияқты ол әртүрлі. Біреу бір жылда үйрену мүмкін,
біреу бір айда ол қимылды үйрену алу мүмкін. Сондықтан да нақты бір уақыт жоқ. Бала қандай биді үйренуге би? Әр бала әр түрлі. Бір бала заманауи би түрлерін оған хип-хоп, брейк-данс деген сияқты билер кіретін болса, ал кей балалардың денесі өзіміздің халықтық билерді үйренуге бейім болып келеді. Бұл әр баланың индивидуалды қаралатын мәселесі. Мынау бізде мысалға халықтық би болған соң, мендегі оқушылардың көпшілігі халықтық билерді билеуге бейімделген оқушылар болып табылады. Біздегі үйрететін қимылдарымызда өзіміздің халықтық бидің қимылдары болып табылады. Үйірмеңізде неше бала бар? Балаларды неше жастан бастап қабылдайсыздар? Жалпы мен бұл орталықта жұмыс жасап жүргеніме 2 жылдан астам уақыт өтті. Қазіргі таңда үйірмеде 100-ден астам оқушым бар. Балалар 5 жастан бастап қабылданады. Ол өте төменгі топ, орта топ және де үлкен топ болып бөлінеді. Мысалға бұл оқушым Қалбай Қаусар би үйірмесіне қатысып жүргеніне 2 жылдан астам уақыт өтті. Жасы 10-да, қазіргі таңда өте биік сайыстарға, додаларға қатысып, мектебіміздің мақтанышының бірі болып табылады. Қандай жетістіктеріңіз бар, айта кетсеңіз? 2 жылдан бері мен оқушыларым қалалық, облыстық сайыстарда жүлделі орын алуда. Ол 3-ші орын бар, 2-ші орын, 1-ші орын және де жүлделі гран-при орындары бар. Оқушыларым Алматы, Астана қалаларындағы сайыстарға қатысып, жүлделі гран-при орындарымен қайтты. Апай, сіздерге сәттілік тілеймін. Сұхбатыңызға рахмет. Сәлем, Толқын. Сәлем, Шолуа. Толқын, өзіңді биге қалай келгеніңді айтып кетсең. Мен құттай кезімнен биге қызықтым. Мені апам осы кеже өнер мектебіне берді. Толқын, биге қызығушылығыңды қалай арттырдың? Мен телевизордан бишілерді көретін едім. Сол бишілерден би қайталайтын едім. Осы биге келіп, мұғалімнен би үйрендім. Қазіргі таңда биді жақсы білемін. Қай ұлттың биін билегенін ұнатасың? Қанша ұлттың биін білесің? Мен өзбек, үнді, қазақша тағы басқа билерді билеген ұнатамын. Соның ішінде көбінесе қазақша би билеген ұнатамын. Себебі қазақша бидің өте нәзік билейді қарапайым. Болашақта осы бимен өзіңді байланыстыра аласың ба? Иә, мен өскенде өз өмірімді осы бимен байланыстырамын. Мен өскенде өзімді атақты бишілердің арасына кіргім келеді. Өзіңнің үлгі тұтатын бишілерің бар ма? Иә, менің ұнататын, үлгі тұтатын биші бар. Бұл Шара Жейікулова. Мен оның билеген әдісі ұнайды. Мен содан қарап билеуге тырысамын. Толқын, саған сәттілік тілеймін. Сұхбатыңа рахмет. Осымен балатайымның шарылымы аяқталды. Көшкенше сау болыңыздар.
Ақ таңда ақ тілекпен оянған көрермен, қайырлы таң. Сонымен жазғы демалыста баланың кітап оқуға деген құлшынысын қалай арттырса болады? Кеңесімізге құлақ түріңіз. Ең алдымен баланы кітап оқуға мәжбүрлеуге болмайды. Оны бұл процеске қызықтыру керегін түсініңіз. Бала қырсығуы немесе бас тартуы ғажап емес. Баланы мәжбүрлеудің орнына кітап ашып, өзіңіз дауыстап оқи бастаңыз. Кітапты эмоциямен оқумаңызды, сахнада ойнап тұрғандай оқыңыз, дауыс пен ым ишараны барынша пайдаланыңыз. Иә, кітаптағы оқиға желісіне қарай, біресе қуанышты, біресе мұңды дауыспен, біресе қатты, біресе сабырлы оқыңыз. Бала кітаптағы оқиға сізге қатты қызық екенін көру керек. Бала кейін сіз кітап оқып отырғанда жаныңызға отыратын болады. Иә, бала жаныңызға отырып, кітапқа қызыға бастағанда оны оған бірден бере салып қорқытып алмаңыз. Аз-аздан бастаңыз. Мысалы, қандай да бір кейіпкердің сөзін оған оқытып, қалғанын өзіңіз жалғастырыңыз. Егер бұл әдіс көмектеспесе, нақты ереже қою керек болады. Ол ереже қандай? Иә, ол ережелер мынандай. Күнде 15-20 минут кітап оқисың. Міндетті түрде таймер қойыңыз. Күнде бір абзац немесе бір бет оқысын. Қай жерден бастап, қай жерге дейін оқу керектігін белгілеп беріңіз. Тек бір нәрсе таңдаңыз. Уақыт немесе көлемі жағынан, иә, баланың жетістігі үшін оны мақтауды ұмытпаңыз. Иә, кітап оқып болғаннан кейін балаға сұрақ қойыңыз. Кім не істеді, қай жер ұнады, не ұнамады және тағы да басқа. Бұл сұрақтар баланы жалықтырып жібермеуі мүмкін. Құрметті ата-аналар, ендеше балаларыңыздың болашақтары жарқын десеңіз, бүгіннен бастап оны кітап оқуға дағдыландырыңыз. Ал қалай дағдыландырам десеңіз, жоғарыдағы кеңес сіздер үшін. Мен оның күнін сүйем, түнін сүйем, ағынды өзен асқар тау гүлін сүйем. Мен оның қасиетті тілін сүйем, мен оның құдіретті үнін сүйем. Бар жәндігін сүйемін қыбырлаған, бәрі маған отан деп сыбырлаған. Жаным менің кеудемді жарып шықта, бос торғайы болоның жырылдаған. Отан, отан, бәрінен де биік екен, мен оны мәңгілікке сүйіп өтем. Отанды сүйгенің де күйік екен, отанды сүймеуің де күйік екен. Қатарымызға енді ғана қосылған көрерменге таң нұрлы болсын дейміз. Телеарнада сәлем, Маңғыстау. Әсел, дана халқымыз әркімнің туған жері Мысыр шаһар деп бекер айтпаса керек, иә? Өз отанымыздың гүлденіп, етек жайуы жолында өз үлесімізді қосу, ол әрбір перзенттің парызы. Иә, бүгінгі таңда осы іргелі іс жасыл ел еңбек жастарының қолдауына ие болуда. Жасыл ел жастары еңбек жасағы 2005 жылдан бері елімізде жұмысын бастаған болатын. Иә, содан бері жасыл ел жалпыұлттық бағдарламасы облыс, аудан, қала жастарының жазғы демалыстарын ұтымды өткізіп, еңбекке араласуына мүмкіндік жасап келеді. Жыл өткен сайын бағдарлама аясында жұмысқа тартылатын жастар саны да артып отыр. Иә, өткен аптада Ақтау қаласында жасыл ел 2024 еңбек жасағы 20 маусымын бастады. Бұл шараға биыл қанша өрен ат салысады екен, оларға қандай міндет жүктеледі екен, оны бүгінгі бізге келген меймандардан білетін боламыз. Бүгін бізде қонақта. Таныс болыңыздар, Ақтау қалалық қоғамдық даму орталығы ақпараттық және мониторинг бөлімінің басшысы Ислам Асылзада Бегайдарқызы және де жасыл ел еңбек жасағының мүшесі Тілектес Әмірханова. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Таңға көңіл күй қалай? Өте керемет, өзіңізде қалай? Жақсы, рахмет. Уақыт бөліп келгендеріңізге рахмет, қыздар. Енді бүгін жасыл ел еңбек жасағы туралы жақсы бір сұхбаттассақ, иә? Алдыменен Асылзада, жасыл ел бұл қандай жоба, оның артықшылығы қандай, жастарға не береді, ұйымның басты мақсат жайлы айтып өтейік. Жалпы жасыл ел жобасының биыл 20 маусымы, жаңа өзіңіз айтып өткенде, жасыл ел жалпы 14 және 35 жас аралығындағы жастарды жұмыспен қамтитын жоба. Әсіресе көбінде жасөспірімдерге көптеген назары бөлінеді. Олар өзіміздің осы қаламыздың табиғатын тазалығымен айналысады, осы қаламыздың өсіп өркендеуіне, қаламыздың таза болуына өз үлестерін қосады және осы жобаға қатыса отырып өздеріне ақша таба алады, яғни еңбек ақы алынады, өздеріне кішігірім болсын пайдасына келеді. Әрі бұл біздің қаламыздың жастарын жұмыспен қамту
жобасы. Жалпы жобаның ең негізгі мақсаты осы жастарды жұмыспен қамту, әрі жастардың бос уақыттарын тиімді пайдалану. Үш ай жазғы демалысында балдардың уақыттарын тиімді пайдалану болып келеді. Әрі біздің ұйымның тарапынан, яғни қоғамдық даму орталығының тарапынан түрлі-түрлі шаралар болады. Бізге волонтер болып келу мүмкіндігі болады. Әртүрлі курстар болады. Семинар, тренингтерге қатысу мүмкіндіктері өте көп. Және тығызбен қоғаммен тығыз байланыста бола алады. Әрі табыр мақсат қоршаған ортаны қорғау болып табылады. Қоршаған ортаны тазалау, иә. Жалпы осы биыл қанша жасты жұмыспен қамтып отырсыздар? Биыл 100 орынға көбейттік, яғни 400 орын болды Ақтау қаласы бойынша. 400 баланы жұмыспен қамтып отырмыз. Қазіргі таңда бірінші кезең жалпы 200 бала уже жұмыс атқарып жатыр. 400 жас, иә? Іріктеуден өтті ме олар? Қалай таңдап алдыңыздар? Иә, іріктеуден өтті. Өтінім берді ғой, иә? Өтінім тастайды, бізге келіп мекемеге 15 мамыр күні қабылдауды бастаған болатынбыз. 650 баланы қабылдап алдық. Жалпы соның арасынан 400 баланы іріктеп алдық. Қандай критерийлер? Біздегі басты назар әлеуметтік осал топтағылар, яғни көп балалы отбасылар, толық емес немесе толық жетім деген сияқты, тағы басқа осындай категориясы бар адамдар басты назарда. Керемет. Енді солардың бір мүшесі жаныңызға тілектеспен бірге келген екенсіз, иә? Тілектес, жұмыс басталды, иә? Алғаш рет па жасыл елде, әлде бұрын да болдық па? Сәлеметсіздер ме? Мен жасыл елде жасағаныма 2 жыл болып отыр. Биыл 2-ші жыл, иә? Иә. Өзіңе ұнай ма? Жалпы, иә. Мен осы жұмысты жасау арқылы жаңа орта, жақын достар таба білдім. Және шараларға қатысу арқылы көптеген қызықты ақпараттарды білдім. Енді жасыл елдіктердің қазіргі жағдайын білгіміз келеді. Енді өзіңнің биыл 2-ші жылың, былтырғымен салыстырғанда биыл қалай, маусым қалай басталды? Биыл шыны керек, күн өте ыссы болды. Иә, шаршаймыз арасында, бірақ жұмыс барысында өлеңдер тыңдау арқылы, топтағы мүшелермен сөйлесу арқылы жұмыс тез әрі қызықты өтуде, оңай өтуде. Топпен бірге жұмыс істеген ұнайды, иә, өздеріңізге? Иә, иә, сөйлескенде ұнайды. Барлығы жастар ғой, жасөспірімдер. Жасөспірімдердің енді қауіпсіздігі баса назарда шығар. Қандай қауіпсіздік шаралары? Бізде осы бірінші кезең бойынша 8 топқа бөлінген, 8 топ жұмыс жасап жатыр. Әр топтың өзінің жетекшілері болады. Балдарға бірыңғай форма таратылады, яғни қолғаптарын таратады. Шөптерді қолмен жылмайды, арнайы инструменттермен қамтамасыз етілген. Және бізде менеджер бөлінген, арнайы 2 координатор бөлінген. Олардың жұмыс барысын қарап отырады. Жолға шығып кетпеуін, қауіпсіздігін қамтамасыз етіп, күнделікті тексеріс жүріп отырады. Енді топ дедіңіз ғой, ол топтар тек қана тазалық бен айналсама, әлде басқа да міндеттер бар ма? Басты міндеттері өздеріне белгіленген жерлерді тазалау болып келеді. Әрі одан бос уақыттарында бізге мекемедегі шараларға қатысу мүмкіндіктері бар. Бір күндік кестесі қалай жалпы? Бір күндік кестесі таңғы 9-дан бастап түскі 1-ге дейін, яғни 4 сағат жұмыс барысы. Тек қана 4 сағат, бір мезгіл ғана, иә? Иә, 5 күндік жұмыс, 5-2 график. Жақсы. Қаламыздың әрбір шағын аудан, ішілік, орталық жолдарды тазалауға атсалысады ғой, демек. Арнайы бөлінген өздерінің жерлері бар. Бізге осы Green City бөліп береді біздерге арнайы жерлерді. Қазіргі таңда Ақбота саябағында, сосын Ботаникалық саябағында және 26 шағын аудандағы Бекет ата мешітінің маңдарын тазалауда және 34-ші шағын ауданнан бастап 32-ші шағын ауданға дейінгі аралық тазалықтары жүргізіп жатыр қазір. Бұл жұмыс қашанға дейін жүргізіледі? Қай айға дейін? 2 кезеңге бөлінген, маусым және шілде айларында. Иә, осындай жастарымыздың арқасында біздің қаламыз гүлденіп, тап таза болады дейсіздер. Әрі еңбекке деген құлшыныс артады ғой. Еңбекке баулу ең басты назарда. Әрине, азғантай ақша тапсын, мейлі таппасын дегенмен де сол тапқан табыстың қадірін жете түсінеді ғой, иә, осы бастан. Жақсы. Тілектес, жасыл ел аясында жоғарыда айтқан қоғамға пайда келтіріп, әрі табыс табасыздар дедік. Алатын жалақыңды қайда жұмсайтын ойың бар? Бұйырса, осы жалақымды ең біріншіден ата-анама, бауырларыма сыйлықтар, тәттілер сыйлауға және өзіме керек қажетті заттарды алуға және достарыммен қыдыруға жұмсаймын деп отырмын. Қанша айлық аласың, құпия болмаса? Жалпы бір айға мен осы 69 мың алам. Тамаша, жетеді ғой өзің, иә?
Я өзімнің қажеттеріме жетеді. Әрине, әрине. Енді өзің туралы айтып отырсаң, қайда оқимыз? Біз ба әлде мектеп оқушымыз ба? Мен Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушысымын. 9-шы сынып оқимын. Оңға бұйырса көшіп жатырмын. Сүнті, жасыл елде бұл 2-ші жыл дедің. Өзгеріс бар ма бұлтырғы мен салыстырғанда? Бұлтырғы достарың бар ма бұйылда? Иә, бұлтырғы бір досым, құрбым бар өзімнің. Және сол құрбыммен қайтап осы жұмысқа келдім. Және олармен қайтап уақыт өткізге мағаннады. Енді қоршаған ортаны қорғау әрбір азаматтың тікелей парызы ғой. Осы орайда сол бір парызды орындап жатырсыздар. Дейтұрғанмен бос уақытты бос өткізбей, тиімді өткізіп жатырсыздар, иә? Иә. Жақсы. Енді алдағы жоспарыңызбен бөлісе отырсаңыз, Асылзада. Алдағы жоспарымыз, енді біздер қазір бірінші кезеңде жұмыс барысы басталып кетті. Келесі шілде айында екінші кезеңге дайындық үстіндеміз. Және біздер балаларға көптеген шараларды ұйымдастырып жатырмыз. Алдағы уақытта спорттық шаралар болады, әртүрлі тренингтер болады. Алда соған дайындалып жатырмыз. Жасыл елдің құрамына кіргім келеді деген осы сұхбаттан кейін жандарды ой болса, кеш пе әлде бола ма? Биылғы жылға енді кеш, біз 15 мен 24 аралығында қабылдаймыз деп ақпарат жарияладық. Енді келесі жылға мүмкіндігі бар. Енді маусым барысында жұмыстан шаршап, белгілі себептерге байланысты шығып кететін жандар бола ма жастар? Иә, ондай жандар болады. Оларға біз арнайы резервке тоже қабылдап аламыз. Сол кісілерден алатын боламыз шығып кеткен жағдайда. Жақсы. Енді барлығы да Ақтау қаласы тұрғындары ғой, иә? Иә, барлығы да Ақтау қаласы бойынша. Әр ауданның өзіне берілген жастар орталығы бар, жастар өздерінің саны бар. Біздегі осы 400 бала Ақтау қаласы бойынша тек қана. Жақсы. Енді кезігілген жұмысты бастарда алдын ала жоспар болады ғой. Енді жасыл елдің биылғы басты жоспарын жоғарыда атадыңыз. Енді мөлшері бар ма? Сан, статистика, жоспарымыз бойынша осыншама тонна қоқыс жинауымыз керек, осыншама шаршы метрді тазалауымыз керек деген сынды. Бізге ондай жоспар қойылмайды. Бізге берілген жерлерді тазалаймыз. Green City жаңа айтып өттім ғой. Солар қандай аудандарды бөліп береді, біз сол аудандарды толық тазалаумен айналысамыз. Жақсы, бүгінгі таңда Ақтау қаласы мұнтаздай таза деп айта аласыздар ма? Айта аламыз, осы шілде айына соңына дейін тазалауға тырысамыз барлығын. Ал тілектес өзің қалай ойлайсың? Қаланың тазалығы қаншалықты сенің көңілің көншітеді? Бұрынғы жылдармен салыстырғанда қазір? Бұрынғы жылдарға салыстырғанда менің ойымша қазір Ақтау қаласында еріктілер саны, волонтерлық клубтар өте көбейіп жатыр. Және осы жастар жұмысы арқылы жастар қаланы тазалаумен және оның көркеюін қамтамасыз етеді. Рахмет. Жасыл елдің жұмысы жандана берсін деген тілек айтамыз. Уақыт бөліп келгендеріңізге рахмет. Жұмыстарыңызға сәттілік. Қымбатты көрермен қауым, бізде бүгін таңғы студиямызда қонақта болған Ақтау қалалық қоғамдық даму орталығының бөлім басшысы Асылзада Ислам және де Жасыл ел еңбек жасағының Ақтау қаласындағы өкілі мүшесі Тілектес Әмірханова. Көп рахмет. Рахмет. Қымбатты көрермен, апта басы дүбірлі дүйсенбіге айтарымыз осы. Әрбір бастаған істеріңізге тек сәттілік. Апта сәтті өтсін дейміз. Жаратқанның беретін несібесі таусылмас. Атар таңда көріскенше аман сау болыңыздар.
саған, сағынамын сені ғана. Жалғыздықтан жалған сол күндерде арман, асығамын саған ғана.